Ал мен андай нәрсе байқап қалдым просто. Кеше бұл кісілер, сіздер прямой эфирде отырдыңыздар ТикТокта. Сол жерде ана жақта халық енді в основном Ердәулетті Заринамен қосып жатыр да. Сіз Заринамен күшті жарасасыз, Зарина екеуіңіз күшті пара болатын едіңіздер деген сияқты. Соған бір Ердәулеттің кішкене жымиып бүйтіп күліп қабылдағаны бар да. Сол жерде мен Аягөздің реакциясын байқадым. Бір қызғанышы ішінен, әлде қызғаныш деп те айта алмаймын, мүмкін бір андай не үшін сен күліп отырсың ол Заринамен қосып отқанға деп бір сонда реакция көрсеткен байқадым да. Сол себепті айтқым келіп отыр, сізді былай күнде кездесе береміз деп айтып отқан нәрсесі ойы бір басқа қызға кетіп қалған сияқты осы жаққа келгелі бері. Жоқ, Балауса ханым, мен айтып кетейінші. Балауса ханым. Мәссаған, иә. Оқырмандардың бәрі Зарина деп кетті да маған. Мен жай күлген болатынмын Заринамен жарасасын дегенге. Былай не істеген жоқпын мен, жай күлдім. Андай былай қалай айтсам болады, Аягөзді ренжіту мақсатында емес. Жарасасыңдар деді, жай күлгем, соған ренжіп қалған болатын. Жоқ, енді Балауса ханым, енді ол ТикТоктағы стрим ба? Енді ол мысалы стримда кімге Ердәулетке жазған кезде Аягөзге көрінбейді ол нәрсе негізі. Чисто Ердәулеттің өзіне көрінеді деген сияқты әңгіме да. Жоқ, бірге отқан болатынбыз екен. Бірге оттыңдар, иә. Білмеймін енді жалпы Ердәулет енді қалай айтсам болады. Жалпы өзі сондай жігіт қой, андай көбінесе жаман ойламайды, позитив. Аяқ асты келіп қалды ағаларым. Сол кісілерге айтқам мо. Сол кісілермен жолғам деп шығып кеткен мо. И маған уақыт не істемейсің деген сияқты сәл ренжіп қалған болатын. Алдыңғы күні тоже сондай болды. Інімнің қызын туған күнін құттықтауға барғанбыз ғой. И машинада 2-3 қызым болды. Жоқ, енді артта отырды ғой 2-3 қыз. Иә. Үйлеріне жеткізіп тастаған болатын. Мен туған күнін құттықтады, үйлеріне апарып тастадым. Соған бір ренжіп қалған болатын. Балауса ханым, қазір Ерауын әдемі қылып жеткізіп тұр да, негізі ондай болған жоқ ол жерде. Ойбай, истерика ғой. Қалай болды? Ал айтыңыздар енді барына. Ушықтырып жібереді екен да. Тыңдап тұрмыз. Балауса ханым, ол жерде ондай болған жоқ. Мен қалай бір солай айтайын. Біз екеуміз жолықтық. Сонымен мен айттым, күнде эфирден кеш шығамын, сөйтіп мойкаға бар қайтайықшы дедім да. Сөйтіп хорошо деп келді. Сонымен мойкаға бардық, в общем, машина көп болды, жуылмайтын болды. Сонымен екеуміз отырсақ, інісі жазып жатыр да. Жаңағыдай, қайдасыз, қызым туған күнімен құттықтайын деп едім, оның құрбылары бар екен, 3-4 құрбылары дейді да. Маған бірақ ол бүйтіп айтты, мен тек қана қызым, жаңағы інімнің қызын туған күнімен құттықтаймыз да қайтамыз деді, бірақ қыздар жайлы әңгіме айтқан жоқ. И мен отырдым, мен маған да жүр деп айтатын шығар дедім да, енді жүр бірге барып қайтайық деген сияқты солай айтатын шығар деп күттім. Бірақ жоқ, спокойно отыр. Сен үйге қайта бер, мен барып құттықтап келейін деген сияқты да. Жоқ, енді шаршаған шығар эфирдан кейін енді ондай ой болған жоқ. Барып құттықтап. Мен сен үшін уақыт табатын едім. Ера, сен егер жүр деп айтқаныңда ол жерде. Давай екеуміз сөйлесіп отырмыз, иә. Мен саған сұрақ қойып отырмын. Сен сенімдісің ба менімен соңына дейін баруға? Өзіңнің бұл жерге келмеймін ғой. Ішіңдегі сезіміңе сенімдісің ба деп сұрақ қойып. Қаншама халықтың алдына келмеймін ғой мен сенімді болмасам. Онда мен саған уәде бере аламын. Бұдан кейін қасына да жоламаймын. Аягөз сізге қиын болып тұр ма? Себебі бір жылайын деп отырсыз ба? Қиналып жауап беріп тұр. Қимастықпен Дәулетке қарап отырған сияқты. Аягөз, тоқташы. Шынайы айтып тұрсың ба қазір? Жоқ, сен шынымен мен ара қатынасты үзіп тастауға негізі түбегейлі дайынсың ба? Дайынмын. Шынымен, Ердәулет үшін. Ердәулет үшін. Ердәулет үшін. Ақылыңмен емес, жүрегіңмен айтып тұрсың ғой бұл нәрсе. Болды бауырым, мыжи бермесің. Тоқташы сен. Саған сөйлеп